Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен мамықтай жұмсақ дәмді тәтті тоқаштар дайындайтын боламыз. Егер сіз менің арнама әлі жазылмаған болсаңыз, дәл қазір арнама жазылып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Алдымен ыдысымызға 125 мг жылы су, жылы сүт және 1 шай қасық тұз, 3 шай қасық қант, 8-10 грамм құрғақ ашытқы салып, жақсылап араластырамыз. Енді осыған 70 мг өсімдік майы мен 2 жұмыртқаның ағын салып, тағы да араластырамыз. Міне біз барлығын жақсылап араластырдық. Енді осыған ұнымыздың 3-тен 2 бөлігін салып, тағы да араластырамыз. Бұл жерде мен қасықтың көмегімен араластырамын. Ұнды аздан салғанымыз дұрыс, өйткені ұнның тығыздығы әртүрлі, сол себепті ұн әр кезде әрқалай кетуі мүмкін. Міне біз ұнның біраз бөлігін араластырып алдық. Енді осыған 70 грамм сары май және ұнның қалған бөлігін барлығын салып, жұмсақ қамыр илейміз. Нәтижесінде қамырымыз қолға жабыспайтындай болып шығуы керек. Менде барлығы 650 грамм ұн кетті. Қамырымызды илеп алдық. Енді осыны 1 сағатқа жылы жерге қоюымыз керек. Мен ыдысым кішкентай болғандықтан екінші ыдысқа ауыстырдым. Мен әдетте қамыр жақсы көтерілу үшін пеште қалдырамын. Алдымен пешімізді сәл қыздырып алып, өшіріп, сосын қамырды орналастырамын. Міне қамырымыз 1 сағатта көтерілді. Енді осы қамырымызды теңдей етіп 16 бөлікке бөлеміз. Тоқашты негізінен түрліше етіп пісіруге болады, бірақ мен бүгін тек домалақтаймын. Сондай-ақ бұл тоқашқа салма ретінде кез келген тәттіні немесе жемісті болмаса ірімшікті қолдануға болады. Кез келгенмен үйлесімді болып шығады. Мен мұнда тоқаштың жартысына салмасын салдым, жартысына салған жоқпын. Тоқашымызда салмасы дәл ортасында әдемі болып тұру үшін ең алдымен оның қамырын дайындап аламыз. Ол үшін шеттерін жұқалап, ортасын қалыңдау қылып қалдырамыз. Мен бүгін салмасына қоюлатылған сүтті қолдандым. Қамырымызға салмасын салғаннан кейін шеттерін дұрыстап біріктіреміз. Сонда қамырымыз көтерілген кезде сыртына ештеңе шығып кетпейді. Міне осылай жан-жағын бекітіп, домалақтап формасын келтіріп аламыз. Нәтижесінде осындай әдемі болып шығуы керек. Құрметті көрермендер, менің әрбір шыққан видеоларымды бағалап, әр басқан лайктарыңыз үшін және комментарийға жазған пікірлеріңіз үшін алғысымды айтамын. Бұл сіздер үшін аз ғана уақыт алғанымен, бұл мен үшін өте маңызды. Себебі сіздердің әр басқан лайктарыңыз бен пікірлеріңіз мені қанаттандырады. Сол үшін рахметімді айтамын. Міне біз тоқаштарымыздың формасын келтіріп алдық. Тындыру үшін 15-20 минутқа қалдырамыз. Енді тоқаштарымыздың бетіне жағу үшін 2 жұмыртқаның сарысы мен 1 ас қасық сүтті құйып араластырамыз. Тоқаштың бетіне жұмыртқаның сарысын жаққаннан кейін, сондай-ақ бетіне көкнардан, күнжіттен сепсек болады. Тоқаштарды әдеттегідей 200 градус температурада 25-30 минутқа қойып пісіреміз. Мінекей мамықтай жұмсақ тоқаштарымыз дайын болды. Көзін жауын алатын осындай тоқаштарды сіздер де жасап көріңіздер. Егер видео сіздерге пайдалы болған болса, онда арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін алғысымды айтамын.